Құрметті жерлестер, Қазақстанда жыл сайын отбасы мерекесі қыркүйектің екінші жексенбісінде атап өтіледі. Баршаңызды отбасы күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Отбасы қоғамның іргетасы, ажырамас бөлігі. Тәрбиенің бастапқы әліппесін бала отбасында алып, онда адамгершілік пен ізгіліктің негізі қаланады. Әрбір шаңырақтағы береке түптеп келгенде тұтас елдің берекесі. Адамға еңбекқорлық, отансүйгіштік пен мейірімділік сияқты асыл қасиеттер отбасы арқылы дариды. Отбасы бақыт пен шаттықтың, берекелі бірліктің алтын қазығы. Құрметті аудан тұрғындары, баршаңызға отбасы күні мерекесі құтты болсын. Халқымызға бейбітшілік пен тыныштық, шаңырақтарыңызға бақыт пен табыс тілеймін. Мерейлі отбасылар көбейе берсін. Құрметпен, номері 28 Шоқан Уәлиханов атындағы орта мектеп әкімшілігі.